Ұлы Абайдың 175 жылдығын мейрамханаларда тойламай қаржыны ғұламаның өмірі мен мұрасын зерттеуші ғалымдарды марапаттауға жұмсау керек. Тарих ғылымдарының докторы ұрпақ қазақ мәдени ағарту орталығының төрайымы Гүлбақша Мұсабаева осындай пікір білдірді. Арна тілшілеріне берген сұхбатында ол Қасым Жомарт Тоқаевтың Семей қаласын тарихи орталық ретінде белгілеу туралы пәрменін толық құптайтынын жеткізді. Өйткені бұл киелі өлкеде Абайдан бөлек Мұхтар Әуезов, Шәкәрім Құдайбердіұлы сияқты бір туар тұлғалар дүниеге келген. Сол себепті шаһар экономикасын дамытып, тарихи нысандарды қалыпқа келтіру қажет әрі маңызды шаруа. Гүлбақша Нұрмұқанқызының айтуынша, Абайды қазаққа Еуропа мәдениетін ашқан тұлға ретінде тануымыз керек. Абай расында да қазақ халқына Европаны әдебиет арқылы ашып берді. Неге десеңіздер, ең бірінші рет осы шетел тілдерден, орыс тілінен өзі танысып, Гегель, Кант, Гетте соның еңбектерін қазақ тіліне аударған Абай. Орыс классикалық әдеби шығармаларын Пушкиннің, Крыловтың қазақ тіліне аударған Абай.